Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Соңғы бір айдың ішінде үкімет деңгейінде Түркістан қаласында дамытуға және облыстың келешегін қалыптастыруға бағытталған бір заң мен бес қаулы қабылданды. Ал облысты дамытудың 2024 жылға дейінгі әлеуметтік-экономикалық бас жоспарына сәйкес 5 жылға 1 триллион 236 миллиард теңге қаржы бөлінді. Бұл туралы Түркістан облысының бір жылдығына орай ұйымдастырылған алқалы жиында өңір басшысы Өмірзақ Шөкеев баяндады. Облыс әкімінің айтуынша аймақтағы туризм саласын дамыту мақсатында экологиялық, тарихи, мәдени және танымдық бағытта 57 туристік маршрут әзірленген. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев өткен жылдың 19 маусымында Түркістан облысын құру туралы жарлыққа қол қойды. Облысы орталық етіп Түркістан қаласын бекітті. Содан бергі бір жыл ішінде Түркістанда қандай өзгерістер болып, нендей іс тындырылды, қандай жобалар жүзеге асты. Өткенге көз жүгіртсек, былтыр шаһардағы жолдардың 25% ғана қанағаттанарлық болған. Биыл бұл көрсеткіш 35%-ке жетті. Жыл соңына дейін 50%-ді межелеп отыр. Қазір қаладағы 80 көшеде 100 шақырымдық жол жөнделуде. Дәл бүгінгі күні облыстағы 385 ауыл газбен қамтылған. Бұл өңірдегі елді мекендердің 45 ауыл тұрғындардың 55%-ын құрайды. Қазір 58 нысанда құрылыс жұмыстары жүруде. Жыл соңына дейін тағы 27 елді мекен көгілдір отынмен қамтылмақ. Қазірден бастап айта берсек болады, Түркістан облысы бойынша қамтылу көрсеткіші елді мекендер санымен 412-ге жеткіземіз жылдың қорытындысымен. Ол 47%-ға барады, және тұрғындар сәйкесінше 57% тұрғындар қамтылады деп отырмыз. 2021 жылға шейін қосымша тағы 90 елді мекенді газдандыруды жоспарлап отырмыз. Түркістан облыс орталығы болғандықтан жаңа әкімшілік іскерлік орталығы мен мәдени рухани аймақ бой көтеріп жатыр. Мұнда 27 нысан салынуда. Оларды ұлттық компаниялар мен еліміздің өзге облыстары салып, Түркістанға тарту етпек. Аталған нысандардың 11-і биыл, қалғаны келесі жылы пайдалануға беріледі. Қазір шаһарда әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы есебінен 47, ал бюджет қаражатынан 64 көпқабатты тұрғын үй салынып жатыр. Осы айдың соңында 660, ал шілде айында 300 пәтердің кілті тапсырылады. Жыл соңына дейін 2000 баспана беріледі деп күтілуде. Түркістан облысы бойынша 194 нысан салынып жатыр бүгінде. Соның 100-і биыл пайдалануға береді, 94-і ендігі жылға пайдалануға бітіреміз деп жоспарлап жатырмыз. Бірақ онымен тоқтап жатқан жоқ. 200 жобалық сметалық құжаттамалар дайындалып жатыр. Ол енді 2024 жылға дейін сол құрылыс салынатын жоспарлап отырмыз. Түркістан облысының құрылғанына бір жыл толуына орай баспасөз жиынын өткізіп, журналистердің алдында есеп берген өңір басшысы Өмірзақ Шөкеев халықаралық талаптарға сай келетін қасқасу туристік тау шаңғы кешенін салып жатқанын жеткізді. Жобаның бірінші кезеңінде жылына 45-тен 110 мыңға дейін турист қабылдауға болады. Құрылысқа 2000-ға жуық адам тартылады. Ал жоба іске қосылғанда 400 тұрақты жұмыс орны ашылмақ. Сондай-ақ Түркістанға туристерді тарту мақсатында шаһарда орта ғасырдағы Бұқара, Хиуа қалалары сияқты қолөнер, сауда, зияратшылар қалашығы салынбақ. Шебер жоспарын біз америкалық компанияға тапсырып, қазір сол дайындап жатыр. Кеше ғана біз оны талқыладық. Жақын арада оны көпшілікке көрсетіп, сол жерге инвесторларды тартуды соны жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар облыс орталығын азық-түлікпен қамтамасыз ету мақсатында Түркістан қаласы аймағында радиусы 15 шақырымды құрайтын азық-түлік және жасыл белдеу қалыптастыру жобасы басталды. Ғалымдардың сүйемелдеуімен ақылды технологияларды қолдана отырып, екі кезең бойынша жүзеге асады. Жаңа технологияларды пайдаланатын, жаңа тамшылап суаратын, жаңбырлатып суаратын, жаңа технологиядағы мал бордақылайтын, сүт өндіретін, құс етін өндіретін, жұмыртқа өндіретін сондай бау, интенсивті бау сияқты сондай пойыз жасайтын боламыз. Белдеу Түркістанға. Әзірден бастап кеттік. Күздің күні бірінші партиясы оның іске қосылатын болады. 1000 гектар жер. Сонан кейін ол жалғаса береді. Аймақ басшысының айтуынша ауыл шаруашылығы саласында алдыңғы қатарлы технологияларды қолдана отырып, халықты жұмыспен қамту мақсатында құны 89 миллиард теңге болатын 480 жоба анықталды. Сонымен қатар соңғы бір айдың ішінде үкіметтің қолдауымен Түркістан қаласын дамытуға және облыстың келешегін қалыптастыруға бағытталған бір заң мен бес қаулы қабылданды. Ал облысты дамытудың 2024 жылға дейінгі әлеуметтік-экономикалық бас жоспарына сәйкес алдағы 5 жылға 1 триллион 236 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Айта кетейік, өңірде өткен бір жылда атқарылған тірлік осындай. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, қорытынды жаңалықтар, Түркістан облысы.
Бірінші шілдеден бастап, отандық жиһаз өндірушілерге индустриалдық сертификат табысталады. Бұл құжат қазақстандық тауар өндірушілердің ішкі нарықты сапалы өніммен қамтуға жол ашады. Бүгінде ел ішіндегі жиһаздың 28% ғана отандық өнім. Тақырыпты Мерей Мұратханқызы тарқатады. Отандық жиһаз өндірушілері ішкі нарықтың небәрі 28%-ын қамтиды. 15 жыл бойы осы салада еңбек етіп келе жатқан Қарлығаш Байбатшанованың айтуынша, әлеует анағұрлым жоғары. Бірақ ел нарығын қамтуға кедергілер аз емес. Бүгінде кәсіпкердің өнімдері елордада ғана сұранысқа ие. Мы огромные ресурсы тратим на то, біз өндіріске өте көп қаражат жұмсаймыз. Өкінішке қарай материалдық базамыз жоқ. Маңызды жабдықтар елде өндірілмейді. Шетелден тасимыз. Сонда да жиһаздарымыздың өзіндік құнын түсіріп сатамыз. Себебі бәсекелестері бар. Жиһаз жасау саласы бізде қатты дами қоймаған. Сондықтан экспортта кең қанат жайды деп айта алмаймын. Бәсекелестіктің өзінде әділ деуге келмейді. Жалпы елімізде 1317 жиһаз шығаратын кәсіпорын тіркелген. Ресми дерекке сай, оның 840-ы ғана салық төлеп отыр. Көбі дайын өнімді сырттан тасып, Қазақстанда жасалған белгісімен сатады екен. Сондай-ақ әлеуметтік жеңілдікті қолдану арқылы өз өнімін нарыққа шығарып отырғандар бар. 346 кәсіпорында мүгедектер жұмыс істейді. Біздің басты бәсекелестеріміз бұл шетелдік кәсіпкерлер. Арада қанша делдал бар. Олардың әкелгендер бәрі бірдей сапалы бола бермейді. Алайда бағасы арзан. Сондықтан біздің жиһаздарға сұраныс төмен. Біз сараптама жүргізіп көрдік. 300-ге жуық кәсіпорын ғана салық төлеп отыр. Негізінен шетелдің сапасыз жиһазын елде жасалған деп сатып отырғандардың кесірінен отандық тауарға сенім азайған. Егер байыбына барсақ, қазақстандық жиһаздың сапасы ешкімнен кем емес. Бәрі де бір технологиямен жасалады. Елімізде 4 жылдан бері мемлекеттік сатып алу кезінде отандық тауар өндірушілерге берілетін преференция алынып тасталған. Дүниежүзілік сауда ұйымы мен Еуразиялық экономикалық одақ талабы осы. Бірақ жаңашылдық кәсіпкерлеріміз үшін тиімді болды деуге келмес. Олқылықтың орнын индустриалды сертификат толтырады. Қазақстанның жиһаз және ағаш өндірушілер қауымдастығы мен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы әзірлеген құжат отандық өндірушілерге серпін бермек. Индустриалды сертификат кәсіпорынның Қазақстан аумағында жұмыс істеп жатқанын дәлелдейді. Яғни нақты мекенжайы, кәсіби мамандар туралы ақпарат жазылады. Тиісінше сұраныстағы жиһаздың сапасы да жақсы болады. Отандық тауар өндірушілердің тізілімі әзірленіп жатыр. Осылайша ішкі нарықты сапалы өніммен қамтуға жол ашылады. Бүгінде жиһаз саласындағы түсім 142 миллиард теңге. Сарапшылардың пікірінше, бірінші шілдеде енгізілетін жаңа жүйе ішкі нарықты 80%-ке дейін қамтуға мүмкіндік береді. Мерей Мұратханқызы, Ғани Алшынбаев, Жандос Битабаров, Хабар 24. Конго Демократиялық Республикасының солтүстік шығыс провинцияларында 161 адам ажал құшты. Билік өкілдерінің мәлімдеуінше оған Хема мен Ленду тайпалар арасындағы этносаралық жанжал себеп болған. Жаулас тайпалар қақтығысы мал жаю құқығына ие болудан басталыпты. Айта кетейік, екі тайпа арасындағы шиеленіс 1999 жылдан бері жалғасып келеді. Өткен жылы одан 100-ден адам қаза тапқан еді. Еуроодақ атом қуаты бойынша халықаралық агенттік ресми жарияламайынша Иранның ядролық келісімді бұзды деген мәлімдемелерін мойындамайды. Одақ басшылығы Тегеран бұл келісім аясында алған міндеттемелерін толық орындамайтынына үміт білдіріп отыр. Бұл туралы Еуроодаққа мүше елдер сыртқы істер министрлерінің кеңесі аяқталғаннан кейін Федерика Могерини мәлімдеді. Еске салып кетсек, жуырда Иран ядролық отын шығаруға байланысты негізгі шектеулердің бірін бұзатынын жариялаған. Иранның ядролық келісім шарттарын орындауын ешқашанда құр мәлімдемелерге сүйеніп бағалаған жоқпыз. Ол сенімді атом қуаты бойынша халықаралық агенттігінің баяндамаларына, ақиқат деректеріне сай негізделуі тиіс. Қазіргі кезде Иран келісім шарттарын орындап жатыр. Болашақта да осы жолдан таймайтынына сенеміз. Бір-бірімізге жала жабудан аулақ болу керек. Біз ядролық келісімді сақтауға мүдделі екенімізді жақсы білесіздер.
Еуроодаққа мүше елдердің сыртқы істер министрлері Орталық Азия аймағы бойынша жаңа стратегияны бекітті. Бұл құжаттың жаңа нұсқасы Қазақстан мен аймақтағы өзге елдердің ұсыныстарын ескеріп барып қабылданған. Қазірдің өзінде Еуроодақ пен Орталық Азияны ортақ мүдделері тығыз байланыстырып қарым-қатынастары бұрын соңды болмаған жаңа деңгейге көтерілді. Еуроодақ кеңесі аймағымыздағы елдермен кеңейтілген серіктестік пен ынтымақтастық жөнінде өзара тиімді келісімдер жасасуға өз ниетін білдіріп отыр. Еуроодақ кеңесі 2007 жылы Орталық Азия үшін тұңғыш стратегияны қабылдағаннан бері Еуроодақ және Қазақстан, Қырғызстан Республикасы, Тәжікстан, Түркменстан мен Өзбекстан арасында қарым-қатынастың жыл санап бекемдеп келе жатқанына жоғары баға беріп отыр. Еуроодақ аясында Орталық Азиядағы жеке мемлекеттердің реформалар жүргізу барысына жіті мән беріліп отыр. Бұған адам құқықтарын сақтау, заң үстемдігі мен сот билігінің тәуелсіздікті қамтамасыз етуі, сондай-ақ еркін нарықтық экономика жағдайында жеке меншік саланы әр тараптандыру кіреді. Жаңа стратегияның маңызды екі қыры бар. Бұл реформалар жүргізу арқылы даму тұрақтылығын қамтамасыз ету бойынша серіктестік. Екінші бағыты – экономикалық жаңғырту және жастарды инвестициялау жолымен аймағымызды гүлдендіру болып тұр. Еуроодақ дипломатиялық қызметінің жетекшісі Федерика Магерини 7 шілдеде Бішкекте өтетін Еуроодақ Орталық Азия министрлік кездесуінде одақтың жаңа стратегиясымен таныстыратын болады. Қазақстан парламенті Еуразиялық экономикалық одақ пен Иран арасындағы уақытша сауда келісімін ратификациялады. Сарапшылардың пікірінше, бұл Қазақстан мен Иран нарығын кеңейтіп, нығайта түседі. Келісім бойынша Тегеран ауыл шаруашылық өнімдер, кондитерлік бұйымдар, металдар және механикалық құрал-жабдық секілді бірқатар тауарларымызға тарифтік жеңілдіктер бере алады. Жауап ретінде Ираннан әкелінетін азық-түлік, тоқыма бұйымдары, құрылыс материалдары мен өзге де тауарларға баж салығы азайтылмақ. Келісімді ратификациялауға байланысты Иранның белді басылымдарының бірі еліміз үшін қиын қыстау кезеңде Қазақстан бізге барынша қолдау білдіріп тұр деп жазған. Құжат бойынша қос тараптың баж салықтарын азайту қарастырылып отыр. 60 күннен кейін күшіне енетін бұл келісімнің мерзімі 3 жыл. Иран қазақстандық тауарлардың 864 түріне баж салығын азайтады. Бұл тізімге сиыр мен қой еті, бұршақ дақылдары, өсімдік майлары, макарон, кондитерлік бұйымдар, рельс, аккумулятор мен арматура кірген. Бұл тауарлар жалпы қазақстандық экспорттың басым бөлігін құрайды. Өз кезегінде Қазақстан мен Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдер тауарлардың 502 түріне баж салығын азайтады. Бұл тізімге пісте, құрма, інжір, жүзім, ас шаян, сондай-ақ ыдыс-аяқ, тұрмыстық химия мен кілем кіреді. Ең маңыздысы, бұл келісім тек бір тарапқа ғана емес, бәріне, Иранға да, Қазақстанға да тиімді. Экономикалық тұрғыда пайдасы мол. Нарық дамып, қарым-қатынасымыз нығая түседі. Кейбір елдер негізсіз Иранға қысым жасап, экономикамызға зиян келтіріп жүр. Алғаш рет бұл келісімді былтыр елордамызда өткен Астана экономикалық форумында тілге тиек еткен болатын. Сол кезде Еуразиялық экономикалық одақ пен Иран арасында еркін сауда аймағын құру жөнінде уақытша келісімге қол қойылған еді. Саясаткерлердің мәлімдеуінше, бұл келісім экономика жағынан ғана емес, стратегиялық тұрғыдан да маңызды қадам бола білді. Біз тек экономика мен қаржы мәселесіне қатысты шектеліп қалмауымыз қажет. Осы ынтымақтастығымыз Қазақстан мен Иран тауарларының танымалдылығын арттыруға өз септігін тигізері анық. Елдеріңізде Иранды кеңінен біле бастаса, бізде тиісінше Қазақстан әлеуеті жан-жақты паш етілмек. Өткен жылы екі ел арасындағы сауда айналымы 516 миллион доллардан асқан. Оның 82,5%-ын Қазақстанның Иранға экспорты құраған. Келісім күшіне енгеннен кейін бұл көрсеткіштер езелене түспек. Ал алдағы бір жылдың ішінде тараптар еркін сауда аймағын құру туралы тұрақты келісім жасау бойынша келіссөздер бастайды. Талғатбек Абдықожа, Юлия Гнатюк, Махмуд Махмуди, Хабар 24, Иран. Балқаш жағасындағы Бур-Байтал елді мекенінің тумасы Францияның Лион қаласында жергілікті жұртты таңдай қақтырды. Жерлесіміз Айя Рои үйінде прәндік жасап, шағын кәсібінен нәсіп тауып келеді. Енді ол шайхана ашуды жоспарлап жүр. Франциядағы тілшіміз толығырақ тарқатады.
Айя Роя Лион қаласының шетіндегі ауқатты ауданда тұрады. Оның үш баласы бар. Жұбайы энергетика саласының белді маман. Жерлесіміздің осы кәсіппен айналысып жүргеніне 2 жыл болды. Айя прендіктерді пісіріп қана қоймай, оны өрнектеп жәрменкелерге өткізеді. Сұраныш жоғары. Аптасына өнімінің 500-ге дейін қорабы сатылады екен. Вкус, запах. Прендіктің дәмі балдай, жұпар иесі аңқып қана қоймай, өте әдемі болуы тиіс. Бұл жерде бұның баламасы жоқ, бәріне өте ұнайды. Әсіресе балаларға менімен бірге өрнек салады. Шеберлік сыныптарын үйімде жиі өткізіп тұрамын. Жерлесіміз жеке кәсіпкер ретінде жұмыс істейді. Коммерция саласының жоғарғы мектебін бітіргенімен, Франция ережелері бойынша наубайхана ашуға бұл білімі жеткіліксіз. Да, во Франции открытие. Францияда кәсіпорын, әсіресе наубайхананы ашу өте ұзақ әрі ауыр іс. Көптеген құжат жинау қажет. Ал ең бастысы тиісті білімің болу керек. Онсыз түк істей алмайсың. Не де болса, айы алған бетінен қайтпақ емес. Шағын кәсібінен түсетін табысы Франциядағы орташа жалақыдан асса да, ол кондитерге оқығысы келіп жүр. Диплом алғаннан кейін Лион қаласында өрнектелген прендіктер сататын тұңғыш шайхана ашуды көздеп отыр. Ғани Мұқаш, Әлия Сыздықова, Бекхан Тепсаев, Хабар 24, Лион, Франция. Астана халықаралық биржасына өзбекстандық кәсіпкерлер де сенім білдіріп отыр. Көршілер біздің ұйым арқылы өздерінің құнды қағаздарын нарыққа шығармақ. Бұл туралы Ташкентте өткен Орталық Азия, Моңғолия, Кавказ және Ауғанстан елдерінің 6-шы өңірлік форумында айтылды. Іс-шараға жалпы әлемнің 20-дан астам елінен 300-ге жуық өкілі қатысты. Жиында өңіраралық сауда, көлік және транзит мәселесі мен инвестиция тарту жайы да талқыланды. Павлодар облысында учаскелік полиция инспекторы адам өмірін құтқарып қалды. Ол отқа оранған үйден 49 жастағы ер адамды қауіпсіз жерге шығарған. Оқиға үстіміздегі жылдың 25 мамырында Успен ауданындағы Галицкая ауылында болды. Қырағы полиция қызметкерімен тілшіміз Қарлығаш Қасиетова жүздесті. Түнгі сағат 2. Бұл әдетте адамдардың шырт ұйқыда жататын кезі. Көрші үйден лаулаған от әпсәтте мына үйдің шатырын алып кеткен екен. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Көрші үйде 4 бала, ал мына үйде 49 жастағы азамат ұйықтап жатқан кез екен. Үйдің иесі Оксана Сенег өрт шыққан сәтте қонақта отырыпты. Түтінді сезген 9 жасар ұлы дереу қарындастарын оятып далаға шығарады. Көмек сұрап көшеге шыққанда учаскелік полиция инспекторы Ержан Бексултанов алдынан шыққан. Құрбыларымен бас қосуда отыр едім. Үлкен балам қоңырау шалып үйдің іші түтін екенін айтты. Мен тез жиналып үйге келдім. Үлкен қызым әжесінің үйінде еді. Қалған төртеуі осы жерде тұрды. Мен үйге кіріп қарағанда өрт газ баллоны тұрған бұрыштан шығып жатыр екен. Қатты қорқып кеттім. Полиция инспекторы үйде кім барын анықтап жатты. Көрші туралы тіптен ұмытып кеттік. Қызыл жауын көршіге лап қояды. Өміріне қауіп төнгеніне қарамастан Ержан Бексултанов жалғыз басты ер адамды құтқаруға кіріседі. Осы үйге кірген кезде төбесі жанып жатты. Осы мен ортаға дейін түтін болды көрінде. Кішкене еңкейімде кірдім. Осы комнатаға бардым. Осы комнатада хозяин Беспалько, гражданин азамат. Осы ана жерде кроватьта отырды, міне мында. Мына жерде киімдерін қарап, документтерін. Мынада түтін болды. Үстіне келіп жатты. Оксана Сенигтің үйінде қатар тұрған 2 газ баллонының бірі көп замай жарлады. Қауіп қатерге қарамай лаулаған оттың ортасына қойып кеткен учаскелік полицейдің ерлігіне ауылдастары тәнті. Спасибо огромное вообще. Менің айтар алғысым шексіз. Бізге келгелі ауылымыздың өмірі жақсара түсті, тәртіп орнады. Білімді азамат, өз ісін жетік білет. Өмір болған соң түрлі жағдайлар болып жатады. Елгезек, бәрін үлгереді. Ержан Бексултановтың құқық қорғау саласында қызмет еткеніне 10 жылға жуықтапты. Өзі бұл әрекетін ерлік емес, қызметтік міндет деп санайды. Ол кісі ғана емес, мынау құлап кетсе, сіз де соның астында қалатын едіңіз ғой. Қалай болған жоқсыз? Газ болын жарылса да біреуін өмірін алып кетеді ғой. Соны ойлап тез арада кірдім, алып шықтым, құтқардым өмірін. Ондай кезде ойланып тұрмайсың. Сол уақыт жоқ ойланып. Ержан Бексултановты басшылары бүгінгі таңда өзге әріптестеріне үлгі етіп отыр. Өз бас тәртіпті жұмыскер тек жақсы жағынан ғана көрсетеді. Өзін өзі. Осындай жағдайда міне өрттен адам құтқарып отыр. Ондайға екінің бірі бара бермейді.
Аудандық полиция бөлімінің башылығы қызметкерін қандайда бір марапатқа ұсыну жағын қарастырып жатыр. Қазақстан полициясының беделі қызметіне адал осындай азаматтардың қолында. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Минецкий, Хабар 24, Павлодар облысынан. Әзірге айтарымыз осы, 9:00-де жүздескенше.